Жалғастырамыз. Қос азаматтығы барлар мемлекеттік қызметте де болуы мүмкін. Ұлттық қауіпсіздікке қайшы келер бұл қауіпті Әлихан Байменов айтты. Ал оны бізде тексеріп жатқан ешкім жоқ. Бірден анықтауда мүмкін емес. Өйткені Қазақстанның бұл бағытта өзге елдермен байланысы бір жолға қойылмаған. Басқасы былай тұрсын, Еуразиялық экономикалық одаққа мүше жақын көршілерімізде де дереу ақпарат алмасатында жиі жоқ. Тек сұрау салып, оның жауабын күтіп, мәселенің ақ қарасын араға уақыт салып бірақ анықтайды. Ал қос азаматтық кімге тиімді және оның жазасы қандай? Тілшіміз Гүлжайна Өмірбек зерттеп көрді. Ата жұртқа оралып, Қазақстанның төлқұжатын алуға асығып жүрген азаматтың бірі Бөбек Мұхамедбай. Бай өлке аймағынан келген ол әзірге ақтияр хат алған. Қандасымыз қос азаматтыққа еліміз тыйым салғанын жақсы біледі, бірақ соған қарамастан қылмысқа баратындардың кездесетін айтты. Жалпы ондай кісілерді білем, көріп жүрміз. Жалпы пайдасы үшін екі елдің азаматтығын алып, жаңағы екі жақтан да зейнетақы алып жүрген кісілер бар. Бірақ енді түбі бір ұсталып қалса жаман болатын шығар. Жалпы өз басым дұрыс емес деп ойлаймын. Еліміздің азаматтығын алса да дәл осы зейнетақы мен жәрдемақыны сақтап қалу үшін Қытай паспортын тапсырмай, кейін оны үшін көптеген қандас жазаға тартылған естіп те көріп те жүрміз. Алда абақтыда жатса соңы іздеуде. Ал босап шыққаны бірең сараң. Сол сияқты Қазақстанда туып өсіп, ата жұртына оралған еліміздегі өзге ұлт өкілдері де осындай қылмысқа жиі барады екен. 2009 жылдың 8 айында Қазақстан Республикасының азаматтығын жоғалту бойынша 9700-ге жуық факті тіркелді. Оның ішінде 300-і әкімшілік жауапкершілікке тартылды қос азаматтыққа сәйкес. Ал қалған 8500-іміз олар мемлекеттік органдар арқылы хабарланған және басқа елдің азаматтығын алып, осы біздің Қазақстанның азаматтығын жоғалтуды тіркеу бойынша өз еркімен өтініш білдіргендер санына кіреді. Ашық ақпарат көзіндегі деректер бойынша 2017 жылы қос азаматтыққа қатысты 600-ден астам фактор келсе, былтырғы жылдың тек 10 айында 527 қылмыс анықталған. Ресми мәлімет бойынша Қазақстанның азаматтығынан айырылғандардың көшін Ресейге қоныс аударғандар бастап тұр. Одан кейінгі орында Беларуське кеткендер болса, үштікте Өзбекстанның азаматтығын алғандар түйіндейді. Біздің ішкі істер министрлігі мен сол екінші азаматтық алатын мемлекеттердегі тиісті органдар арасында толық ықпалдастық жоқ. Мен 95-98 жылдары азаматтық жөнінде комиссия төрағасы болғанда, сол уақытта біз талай мысалы Ресейдің алдында сұрақ қойғанбыз. Олар өздерінің азаматтығын алған Қазақстан азаматтары туралы ақпаратты толық бізге бермейтін. Қазірде солай сұрау салып, оның жауабын күтіп, мәселенің ақ қарасы біраз уақыт өткенде бірақ анықталады. Заң бұзушылық тіркелген күннің өзінде азамат өзге елдердегіде қылмыстық жауапкершілікке тартылмайды. Бізде тек айыппұл салынады. Егер ол басқа елдің азаматтығын ала тұра, біздің Қазақстан Республикасы азаматының төлқұжатын пайдаланған жағдайда 100 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл төленеді. Ал егер азаматтықты қабылдап 30 күн ішінде хабарламаған жағдайда, онда 200 айлық көрсеткіштің көлемінде айыппұл салынады. Жалпы жекелеген жағдайлар болмаса, біздің жақ тексеру жүргізуге мүдделі де емес. Мәселен, сіз Қазақстанның азаматтығын алып, кейін мемлекеттік қызметке орналассаңызда келген жағыңыздан тіркеуден шыққандығыңызды растайтын анықтама талап етілмейді. Менің ойымша әлде болса анықтап айтпай жүрген азаматтар бар, ықтималдық жоғары. Және менің ойымша, болжамым бойынша, тіпті олар кейбір азаматтық қызметте, мемлекеттік қызметте де болуы мүмкін. Ондай жағдай анықталғанда қылмыстық жазаға тарту керек. Ол өйткені бүкіл мемлекетті алдап отырған, өзінің мүддесі үшін біздің паспортымызды аяқ асты қылып, басқа елдің мүддесіне жұмыс жасап тұр деген сөз. Бір ғана мысал. Ақтөбелік адвокат Валерий Якувенко 2000 жылы Ресей азаматтығын алғанын 18 жыл жасырып келген. Онымен қоймай ол мемлекеттен кепілдендірілген заңды көмек көрсету аясында бюджеттен 5 миллион теңгеден астам қаржы алған. Оның бұл қылмысын көре тұра Ақтөбе облыстық адвокаттар алқасы шара қолданбаған. Тек әділет министрлігінің тікелей араласуының арқасында Якувенко әкімшілік жазаға тартылып лицензиясынан айырылған.
Мынадай қос елдің құжаты сізде де, менде де болуы мүмкін, бірақ оны анықтап, тексеріп жатқан ешкім жоқ. Әлихан Байменов айтпақтай бар қауіп солардан келуі мүмкін. Қауіп тек қазынаға емес, ұлтымызға да келер анық. Гүлжайна Өмірбек, Марат Бейісіп, Бағлан Бегайдаров, Атамекен, Бизнес арнасы.